президент қасым жомарт тоқаевтың төрағалығымен еліміздің әлеуметтік экономикалық даму мәселелері жөніндегі кеңес өтті жиында ел дамуының жаңартылған болжамы және республикалық бюджетті нақтылау жайы талқыланды биыл ішкі жалпы өнімнің нақты өсімі бекітілген көрсеткіштен нөл артып үш деңгейінде болады деп болжанып отыр инфляция деңгейі төрт 6 аралығында сақталады сондай жол салуға ауыл елбесігі жобасын одан әрі іске асыру үшін кәсіпкерлерді қолдауға жұмыспен қамтудың жол картасын жүзеге асыруға және агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға қомақты қаражат бөлінеді пандемиямен күреске бөлінетін қосымша қаржы дәрігерлерге үстемақы және медициналық қызметтердің ақысын төлеуге жұмсалады жиын қорытындысы бойынша президент бюджет шығындарын оңтайландырып кірісін арттыру мемлекеттік сатып алу жүйесін жетілдіру және инфрақұрылым мен цифрландыруды дамыту жөнінде тапсырма берді